Кешірім өтінем. Мен соңғы кезде өз ортамда жүрсем де, өзімді бөтен адамдай сезінем. Айналамда толассыз адамдар болғанымен, іштей мен жалғызбын. Мен өзімді әлсіз сезінем. Қолымнан ештеңе келмейтіндей болып тұрады. Мен қанша тырыссам да шамам жетпейді. Бір іспен айналысқым келеді, бірақ оған әлім де жоқ. Кейде өзіме сенімім мүлде жоғалып кетеді. Мен де басқа адамдар секілді күні-түні жұмыс жасап жатырмын. Алайда менің жұмысым ешқашан бағаланған емес. Мен бұл сәтсіздіктерден кейін бір өзгеріс болар деп күтіп те көрдім. Бірақ ақыр аяғында не күтіп тұрғанымды өзім де түсінбедім. Мен уақытымды бос күтуге, бос қиялдарға жұмсап жатқандай сезінемін. Осының бәрінен кейін мен жылулықты отбасымнан күттім. Бірақ тура солай мен бармын, бірақ өзімді жоқ сияқты сезінемін. Оларға менің өмірім қызық емес. Олар менің отбасым емес пе? Неге олар мені қолдамайды? Жарайды, мен мұның барлығын түсіндім. Алайда, маған не үшін келдіңіз? Білмеймін, сізден басқа барар жерім қалмады. Сізді бір шешім тауып береді деп ойладым. Сіз проблемаларыңызды өзіңізге өзіңіз туындырып жүрсіз. Негізінде олар проблема емес. Жай ғана сен өз шама шарқыңды білмейсің. Сен қазіргі таңда өзіңе көп жауапкершілік алып жатсың. Сен өзің көтере алмайтын жүкті беліңе байлап жүрсің. Егер сен өз шамаңды біліп көтерсең, сенде бәрі жақсы болады. Жұмысыңа келетін болсақ, сен өз нәтижеңмен бөлісуден қорықпа. Оларға айт, бөліс. Егер олар сені қабылдамаса, елемесе, онда сен екінші қадам жасаудан қорықпа. Сонда сен жетістікке жетесің. Ал отбасыңа келетін болсақ, сен не үшін тек қана олардан күтесің? Сен неге өзің бірінші болып әрекет етпейсің? Өзің ішіндегі проблемаларыңды айтып бастамасаң, олар сенің ішіндегін қайдан білсін? Мынау сенің ішіндегі от. Бұнымен сен не айналаңды өртейсің, не болмаса айналаңа жылулық бересің.